Ассаламу алейкум, қазақ елі. Армысыздар. Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Мен баршаңызды Наурыз мерекесімен құттықтағым келіп отыр. Ежелден жаңару мен әсемдіктің бастауы болған, ырыс берекеттің арқауы болған ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі баршамызға құтты болсын, достар. Әділдік үшін күрес жолында жүрген достарымды ерекше атап өткім келеді. Олар сіздердің баршаңызға осындай қиын жолда жүргендеріңізге үлкен рахмет, алғыс айтамын. Баршаңызға аян, біздің қазақ елі еңбекқор халық. Біздің топырағымыз құнарлы, жеріміз бай, әдемі табиғатымыз бар. Сол байлығымызды біздер барынша сақтап қалуымыз керекпіз. Ол біздің атадан келген мұрамыз, яғни біздер өзіміздің балаларымызға мұра етіп қалдыратын байлығымыз. Біздің жерімізден басқа, жерасты байлығымыздан басқа неміз бар? Одан басқа біздің қазақ елінде әдемі қазақтың дәстүрі бар. Сондықтан елдігіміз бұзылмасын десеңіз, болашағымыз жарқын болсаңыз десеңіз, көше партия қозғалысын қолдауларыңызды соған қосуларыңызды шақырамын. Және айта кетейін, ұлыстың ұлы күні Наурыз баршаңыздың отбасыларыңызға, шаңырақтарыңызға берекет, бірлік, мол несібе алып келсін дейін. Өздеріңізге зор денсаулық, талмас қанат, қажырлы еңбектеріңіздің жемісін көруге тілекшімін. Өкінішке орай, биыл біздер жаңа жылды, 2020 жылы жаңа жылды Наурыз мерекесін далаға шығып, кейдеге барып, Наурыз көже ішіп, арқа жарқа болып бір-бірімізбен құшақтасып амандаса алмадық. Өйткені әлемдік коронавируске байланысты карантин жарияланды. Ештеңе етпейді, бұның барлығы уақытша. Аманшылық болса, қазақ елі келесі жыл Наурызды арқа жарқа болып, тойлап, ақ дастарханның үстінде қызыл бауырсақтарды шашып, Наурыз көже ішіп, бәріміз тойлайтын заман тусын деп тілеймін. Баршаңызға аян, Назарбаевтардың дәурені осымен аяқталатын шығар деген ниеттемін. Өйткені демократияның нағыз келе жатқан демократияның есі шықты. Қазақтар бұрынғыдай емес, қазақтар оянды. Ұйқыда жатқан қазақтардың өзі де ойланып жүр. Ендігі жолда біздер бар ынты шынтымызбен бейбіт жол түрде күреске бастағымыз келеді. Өйткені қазіргі саясатпен көкірегі ояу азамат келсе қоймайды. Ең бастысы, көңіл күйлеріңіз түспесін. Наурызды мейрамдай алмадық демеңіздер. Домашний Наурыз құтты болсын барлықтарымызға. Карантинмен байланысты болып жатқан Наурыз бұл домашний Наурыз деп аталады екен. Ең бастысы, жүректеріңізді мұң шалмасын, көңілдеріңізді кір шалмасын. Амандықта, саулықта болайық. Барлықтарыңызға тек жақсылық тілеймін. Қазақ елінде той болсын. Қазақ елі көңілі тоқ болсын, қарны тоқ болсын, аспанымыз көк болсын, жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын. Баршаңызды көше партиясы қозғалысына шақырамын. Біздің көше партиясы қозғалысы, бұл партия емес, бұл қозғалыс. Осындай жасыл, сары түсті, жыл түстермен көмкерілген. Яғни, біздер бейбіт халықпыз. Баршаңызды ұлыстың ұлы күні Наурызбен құттықтаймын. Аман саулықта болайық. Маңғыстаудан жалынды сәлем. Алға көше партиясы.